Дәл осындай өлеткен әсеменнен кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызға келіп жарасқан қонақ бар екен. Ендеше таныстырып өтейін. Жансейіт Қалменов, Таспау Сәлімбайұлы мешітінің имамы. Қош келдіңіз аға. Ассаламу алейкум аға. Уалейкум ассалам. Көңіл күйіңіз, жағдайыңыз қалай? Алхамдулиллах, шүкір, жақсы. Иә, қасиетті жұмадағы жасаған құсылық тілек ниеттеріңіз қабыл болсын аға. Әмин иншалла. Құрметтілі көрермен, бүгінгі тақырыбымыз тағы да айтылып өтейік. Ер мен әйелдің отбасындағы міндеттері қандай? Біз осы тақырыпты алып отырмыз. Егер тақырыпқа қатысты өзіңіздің көкейде жүрген сауалыңыз болса, пікіріңіз болса, ойыңыз болса, тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады. Ол үшін экранның төменгі тұсында барлық байланыс телефондары көрсетілген. Өздеріңізден қоңырау күтетін боламыз. Жансейіт аға, әңгімеміздің архизасы енді осы тақырыптан бастайық. Енді бұл тақырыпта мынау оңай тақырып емес, үлкен ауқымды тақырып екендігі белгілі. Әрине, отбасыдағы ер мен әйелдің өзара сыйластығы, бір-біріне деген құрметі ол бала тәрбиесіне оң әсерін тигізетіндігі сөзсіз. Жалпы, біздің асыл дінімізде ер мен әйелдің өзара алдындағы міндеттері қандай? Осыған тоқталып өтсек. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, уссалату уассалам. Жаратқан ием Аллаһ қасиетті Құран Кәрімде жалпы асыл дінімізде ер мен әйелдердің алдындағы бір-бірінің міндеттерін ерекше айқындап көрсеткен бірегей дін деп айтсақ, әлбетте қателеспейміз. Аллах тағала қасиет Құран Кәрімнің Хужра сүресінде «Я юханнас, я адамдар, инна халақнакум мин закарин ва унса» деп Аллах тағала Құранда бастайды. «Я адамдар, біз сендерді әуелі адамзатты бірінші бір атадан, қан бір анадан жараттық» дейді. Соң сендерді ұлттарға бөлдік, ұлыстарға бөлдік, ұруларға бөлдік, бір-бірлеріңізбен араласуларың үшін. Аллах тағаланың алдындағы ең ардақтыларыңыз Алладан көбірек қорыққандарыңыз деп Аллах тағала Құранда жалпы біздің жаратылысымызды баяндай келе. Ал енді жалпы асыл дінімізде жаңа айтып кеттік, бұл енді адамзаттың атасы Адам пайғамбар мен Хауадан тараған болсақ, ар жағында дінімізде Алла тағала біздерге бұйырған міндеттер бар. Ер азаматтың әйелінің алдында міндеттері бар, әйел азаматтың ерінің алдында міндеттері бар. Бұған әлбетте шегелеп асыл дініміз оған айқындап аяттармен пайғамбарымыз хадистерінде баяндаған. Ең әуелі Алла тағала Құран Кәрімде Құранда былай баяндайды: «Ар-рижалу қауамуна аля ниса» — ерлер әйелдерді билеуші дейді. Себебі Алла тағала бірінен бірін артық қылып жаратқан дейді Алла субхана тағала. Яғни Алла тағала ер азаматқа берген қабілетті әйел кісіге бермеген, әйел кісіге берген қабілетті Алла ер азаматқа бермеген. Сол себепті Алла тағала олардың мойнында үлкен бір міндет бар. Не? Бұл ер азаматты Алла субхана тағала билеуші деген мақсатымыз не? Отбасына қамқор болуы, оны нәфақамен қамтамасыз етуі, үймен қамтамасыз етуі, ауырып қалса дәрі дәрмегін алып беруі, киімін, тамағын деген сияқты осы нәрсенің бәріне ер азаматтың мойнындағы міндет деп Алла тағала Құранда айқын баяндаған. Ал енді әйел және әйел кісінің де ердің алдында міндеттері бар. Бұл дегеніміз шариғатымызда, ділімізде Алла тағала Құран Кәрімде жақсы әйелдер дейді Алла тағала Құранда, ерлеріне бойұсынады дейді. Ерлері жоқ кезде бір Алланы пана тұтып өздерінің абыройын сақтайды дейді. Яғни бұл дегеніміз не? Қаншалықты жақсы әйелдер Алла тағала Құранда осылайша сипаттайды. Сол себепті міне әйел кісінің де жаңағы міндеттері не дейм, шариғатымызда Алла тағала белгілеген шекаралар бар. Мысалы, ерінің рұқсатын алу әр кезде, ердің рұқсатынсыз үйден шықпауы, ерінің рұқсатынсыз мысалы былай айтқан кезде қонақ шақырмауы, тек қана өзінің туған туысқандары болатын болса жарайды, ал бөгде адамдар шақыруға әлбетте оның шариғатта құқы жоқ. Сол сияқты ерінің рұқсатынсыз әр кезде мысалы әрбір істерде не ерінің рұқсатымен жүретін болса, әлбетте Алла субхана тағала ол отбасыға не қылады? Берекесін береді. Отбасында әлбетте отбасы берік болады. Себебі дініміздің өзінде, мына мемлекеттің өзінде де отбасынан басталады дейді ғой, отбасынан. Отбасында әлбетте сол нәрсеге біз ерте дайындалуымыз керек. Кезінде ата бабаларымыз оған не қылған? Отан отбасынан басталады деген қанат сөз бар. Сол себепті ертеден ұл балдарымызды болашақ ер азамат қылып тәрбиелеген, қыздарымызды болашақ жақсы жар болу үшін соған тәрбиелеген дана халқымыз әлбетте осы нәрсенің бәрі осы нәрселер ислам шариғаттарымен үйлесіп жатқандығымыз әлбетте былай айтқан кезде тарихтан, жаңағы өзіміздің әдебиеттерімізден жалпы содан біз әлбетте байқаймыз да, жалпы шариғатымызда сол нәрсені Алла тағала бұйырғандығын дана халқымыз өте бұған өте берік болған. Сол себепті міне осындай қазір міндеттерді білмеген себепті қазір білесіздер ғой, жағдайымыз қазір аса өте күрделі деп айтсақ болады. Қазір қанша қанша мысалы қазір Қазақстан осы шариғатты білмегендіктен, Алланы білмегендіктен, Алла тағаланың асыл дініміздің қадір қасиетін білмегендіктен қазір қанша қанша отбасындағы ойрандау мысалы, отбасындағы ажырасу деген сияқты өте бір шариғатымызға қайшы істеріміз өте белең алып жатыр да. Бұл да үлкен бір міндеттер. Ер азамат өзінің әйелінің алдында міндеттерін білмегендіктен,
әйел кісі де мысалы ернің алдында міндеттер білмегендіктен сондай ахуалға барып жатады да жалпы. Түсінікті. Енді біз қазақта бір мақал бар, әйелдің 40 жаны бар деген сөз бар, иә? Бұл үлкен мән-мағына жатқандығы белгілі, өйткені балаға да көбінесе дерлік баланың тәрбиесіне енді мынау ер азамат сырттың адамы ғой. Бала тәрбиесіне де, оның асы мәзіріне де, киім кешегін таза болуына, осының барлығын қамтамасыз етіндегі әйел азаматшылар. Бірақ енді отбасы мүшесінде әйел азаматшылардан қандай тағы да бір жеңілдіктер болуы мүмкін? Әлбетте, жалпы әйел кісіге Аллах Тағала Құран Кәрімде, мына негізі Құран Кәрімде 114 сүре болған болса, 114 сүре. Сол бір сүренің есімін Аллах Тағала Құранда ойып тұрып, әйел кісінің атынан Ан-Ниса деген сүре бар да негізі. Әйелдер деген бір Аллах Тағала Құранда әйелдердің атынан бір сүренің есімін қойғанда Аллах Субхана Тағала. Ал Құран Кәрімде ер азаматтардың атынан бір сүренің есімі жоқ. Әйелдерге қаншалықты не ислам діні олардың дәрежесін көтерді. Себебі исламға дейін әйел кісілердің білесіздер ғой жалпы, арабтардың ежелгі жаһилет замандарында қыз бала дүниеге келсе оны ар намыс көрген ғой не жалпы арабтарда. Ал ислам дінінің келуіменен Алла Тағала әйелдердің дәрежесін көтеріп, Құран Кәрімде Алла Тағала ойып тұрып, бір сүренің есімін Ан-Ниса деген Құранда бір сүренің есімін қойды жалпы. Сол сүреде жалпы қарасаңыз ол жерде отбасыға байланысты үлкен-үлкен Алла Тағала міндеттер бар, отбасын құрудағы мақсаттар деген сияқты. Терең ол жерде Алла Тағала Құранда баяндайды да, жалпы енді қысқа айтқан кезімізде мына әйел кісі дұрыс, енді үйдің бұл айтқан кезде іргетасы ғой, енді әйел ер азамат түздің адамы. Ер азаматқа мойындағы үлкен міндеттеріне нәфақа табу, отбасы бала шағасын бағу, соның бәріне ер азаматтың міндеті болатын болса, әйел кісі әлбетте енді үйдегі нәрсені ұқсату ғой, айтқан кезде ұқсату. Ердің тауып берген нәрсесін ұқсату, үйін таза ұстау, өзін бұл айтқан кезде таза ұстауы, және күйеуінің тауып келген ризық несібесіне соған қанағат жасауы, және сол жалпы сол бала шағасына тәрбие беру ғой жалпы тәрбие. Тәрбие беру себебіне бұның бәріне шариғатымыздағы Алла Тағаланың берген нормаларға қойып қойған Алла Тағаланың да. Сол себепті міне біз қазір енді біздің қоғамымызда сол енді әйел кісілердің де қазір енді жұмыс жасайтындар бар, енді әлхамдулилля жұмыс жасаса ешқандай не жоқ, дінімізде оған тыйым салмаған. Сол себепті жалпы бірлесіп сол бала тәрбиесіне мән беретін болса, отбасының шайқалмауына барынша олар атсалысатын болса, міне екі жақ бір бірін түсінетін болса, шариғат нормаларымен өмір сүретін болса, әлбетте дініміздің онда әлбетте отбасы не болады, өте жаңбылақыңыз отан отбасынан басталады дегендей, отбасы құндылықтарына мән берсек иншалла біздің болашағымыз жарқын болады деп үміттенеміз иншалла. Түсінікті аға, жалпы жаңағыдай отбасылық нормалар, міндеттер деп айтып жатырсыз ғой, міндеттердің сақталуын жалпы әйел мен ер азамат жаңағыдай қамтуы керек та. Ал егер жаңағыдай сақталмаған жағдайда қандай жаңағыдай нелер болады, жазалар деп айтамыз ба, қалай деп айтамыз, дұрыс емес жағдайда? Жалпы енді әр уақытта негізі әйел кісі ер азамат өзінің міндеттерін білу керек, жаңа айтып кеттік қой. Мысалы ер азамат қазір енді көп бізге осы өзім қосымша орталық мешітте колл центрде жұмыс жасаймын. Ол шариғат және пәтуа деген үлкен бізде бір Қазақстан мұсылман діни басқармасында муфтиятымызда жалпы бір бөлім бар, сол бөлімде қосымша жаңағы жұмыс жасаймын. Сол жерде мысалы көп отбасылар келеді ғой, жастар. Сол кезде бір бірінің міндеттерін білмегендіктен жаңағы алдындағы міндеттері бар, жаңа айтып отыр ғой, ер азаматтың әйелінің алдындағы міндеттерін дұрыс орындамайтын азаматтарымыз бар, жұмыс жасамайды дейді мысалы, арақ ішіп кететіндер болады, отбасына аса бір көңіл бөлмейтіндер болады. Бұл айтқан кезде Аллах та Құран Кәрімде пайғамбарымыз хадистерінде не дейді, пайғамбарымыз өзі мұбарак хадистерінде әлбетте әрқайсыларың дейді, әрбірлеріңіз дейді бақташысыздар дейді пайғамбарымыз, бақташы дейді да мысалы. Елбасы дейді мысалы бүкіл ел үшін Алланың алдында жауапкер дейді. Ер азамат дейді мысалы әйелінің алдында бақташы дейді, былай айтқан кезде соған оның былай айтқан кезде бәріне аманат қылып алған себепті оған жаңағы көңіл бөлуі. Сол сияқты әйел азамат дейді ерінің мал мүлкіне және оның бала шағасына жаңағы былай айтқан кезде аманатпен қарау керек дейді да. Сол нәрселер қазір бізде қоғамда орын алмаған себепті былай айтқан кезде сол енді сол шариғат нормаларын білмеген себепті көп көп енді көріп отырсыз ғой, жағдайымыз сондай болып жатады кейде, бір бірін түсінбегендіктен сондай нәрселерге біз өкінішті жағдайға соқтырып жатады. Аға, сөзіңізді бөлейін, расында да қазіргі уақытта қоғамда статистика қарап отырсаңыз елімізде күніне бәлен отбасы ажырасып жатады, бұл өкінішті жағдай. Енді оның негізгі себептерін жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, бірақ енді біздің асыл дініміздегі кез келген тақырыпты алатын болсаңыз барлығы бір бірімен бір тұтас, барлығы бір бірімен байланысып жатқаны сөзсіз. иә, отбасы болғаннан кейін жаңағы саяқ сыдырламай тұрмайды дейді қазақ. Ол барлық отбасыда бар дүние.
Бірақ енді сол кезде адамның бойындағы ең бір асыл қасиет ойнатын ол сабырлық емес пе? Ашуды сабырлықпен тартатын. Ал сабырлық жөнінде біздің асыл дінімізде не дейді? Жалпы Аллаһтың қасиет Құран Кәрімде негізі 90-нан астам аятта негізі 90-нан астам аятта жалпы сабырға шақырады, негізі сабыр. Ең ақыры Аллаһтың Құран Кәрімде "Остаину бис-собри вас-салат" дейді Аллаһтың Құран Кәрімде. Сабыр және намазбенен Rabbilerinizden, yaratıcılarınızdan yardım sorarlar diye Kur'an'da yapar. Birinci Allah'tan namaz etken yok. Birinci sabır dedi. Ondan ki namaz binin. Rabbilerinizden yardım sorarlar dedi. Sosyal barın çelbette adam balasında yani Kur'an'da etken de 90 nasıl mayatta Allah'tan sabırga şakırgan. Sabır turalı ötü köp Allah'la Kur'an'da bayandagan. Sözünüzü öyleyin ağa. Sabırlık biz kide ya tüsünüyüm. Sabırlı bolu gerektiğin aşıvda sabırmen cün gerektiğin aytamız. Bırak дер кезінде бір сондай жағдайлар болып тұрған кезде сол сәттегі сабыр қылған ол қайта сауапты іске айналуы мүмкін е? Ол өтіп кеткеннен кейін 1 сағаттан кейін 2 сағаттан кейін қой мен сабыр қылайын деген ол енді болмайтын дүние ғой. Әлбетте ол пайғамбарымыз хадисі бар енді адам баласы ашуланған кезінде сабырын жұту дейді де, мен осы сабырлық екен де, ол кейін бір 5 минуттан кейін болмаса 2 минут 3 минуттан кейін жой айтқанына жаңа кішкене өкініш білдіретін болса ол сабыр болып есептелмейді деген жалпы. Себебі сол мезетте сол себеп шайтан адам баласын қатты азғырып тұрған кездерінде адам баласы қаны қарап тұрған кезінде қызар неған кезде адам баласы не істеу керек өзін сабырға шақыру керек те сонда ғана ол сабыр есептеледі жалпы шариғатымызда. Сол себеп мен сабыр енді ақиқатта ол енді көп қой сол сабыр қазір ақиқатта біздің қоғамымызда жетіп жатқан үлкен бір не ғой кез келген жолда мейлі көшеде болсын бір минут жарым минут бір кішкене светофорды күте алмай қалады болмаса жаңағы бір бірін сол алдына шығып кетсе соған да жаңағы ашуменен адам баласы эмоцияға беріліп кетеді басқа беріліп кетеді. Әлбетте сабыр енді көп орында бізге су жетпей жатқан үлкен бір не. Оны мойындауымыз керек. Қасиет. Енді сабырлық бұл жаңа айттық қой адамның бойындағы бір асыл қасиет қой бұны. Бұл қасиетті білдіре білсек жаңағы айттық бұл үлкен сауапқа кенелетіндігі сөзсіз. Енді біздің тақырып ер мен әйелдің арасындағы міндеттер. Отбасының жақсы болуы ол мемлекеттің гүлденуіне өзінің септігін тигізетіндігі белгілі. Ал енді ер мен әйелдің сыйластығы бір-бірімен деген құрметі оның барлығы кейінгі балдарға үлкен өнеге жаңа сөз арасында айттыңыз бірақ біздің асыл дінімізде енді жеке бір тоқталып өтейікші бала тәрбиесіне қалай қараған және қалай тәрбиелеген дұрыс жалпы Аллаһ тағала қасиет Құран Кәрімде жалпы бұған байланысты Тахрим сүресінде Аллаһ айтады ей Аллаһға иман келтірген пенделер өздеріңді дейді Аллаһ Құран Кәрімде һәм отбасыларыңды отыны адамдар мен тастардан болған тозақтың отынан қорғаңыздар деп Аллаһ Құранда ескертеді жалпы өздеріңді бірінші дейді Аллаһ Құранда һәм отбасыларыңды бала шағаларыңды неден отыны адамдар мен тастардан болған ертең қияметте болатын ауыр азапты айтып жатады соны қорғаңдар деп Аллаһ Құранда біздерге ескертіп жатыр сол жерде әлбетте енді асыл дінімізде өте болған жалпы отбасыға бала шағаға тәрбие беруде ислам нормаларына тең келетін ешқандай бір бірегей дін деп айтсақ болады себебі өте жауапкершілікпен қарауға Аллаһ тағала дінімен шақырған пайғамбарымыздың өзінің бір хадисі бар әкенің дейді баласына беретін ең үлкен тәрбиесі дейді тәрбиеден артық сыйлық жоқ деген пайғамбардың хадисі бар тәрбиеден артық сыйлық жоқ себебі не балаларымызды 7 жастан бастап оларға иман ислам тәрбиелерін үйретуіміз 10 жасқа келген кезде оларға адал арамды түсіндіруіміз осының бәріне ер азаматтың жалпы отбасындағы үлкен жаңа бір міндеттері бала шағасына тәрбиеге аса мән беруі себебі енді айтып кеттік сол отан отбасынан басталады деген сияқты сол отбасында тәрбиеленген бала ертең үлкен осы қоғамның осы елдің үлкен азаматы болады үлкен бір қызмет жасайды осы елдің халқының сол себепті олар не бала сол үйде отбасында көрген тәрбиесі әлбетте оның болашақ жаңағы әрбір істерінде оның көрініс көрінеді да сол себепті асыл дінімізде бұған өте қатты мән берген пайғамбарымыз мысалы балдарымызға жас күннен бастап олар дүние келместен бұрын таңдауымызды алла тағала жаңағы пайғамбар хадисте айтады ғой жалпы ер азамат болашақ жарын таңдаған кезде оның жаңағы тегіне қарап оның иманына қарап дініне қарап үйленетін болса содан бастап оның несі басталады әлбетте тәрбиесі ол ерте басталу керек ер азамат содан бастап таңдау мәселесінде қателеспеу керек ер азамат мынау енді қазір әлеуметтік желілерде қарасақ көп талқыға түсіп жатқан бір тақырып махр беру үлкен тақырып болып жатыр ол да ер мен әйелдің арасындағы бір тағы да алдарындағы бір міндеті енді тіпті махр беруді көпсі дерлік бір дүниемен санап үлкен көп қабатты үй қымбат автокөлік деп сұрап жатады бұның өзі тәртібі қандай болады аға бұл дұрыс па әлде қателесіп жатырмыз ең жалпы шариғатымызда негізі некенің төрт шарты бар да негізі некенің төрт шарты бар бірінші екі жастың мұсылман болуы қыздың ұлдың жалпы үйленіп жатқандардың екінші жалпы ата ананың ризалығы ата әкесінің разылығы енді шариғатымызда или әкесі болмаса ағасы болмаса туыстар деген сияқты
Üçüncü kalıptın öz kalıbı mı cevap turumsuzla şu olsun işte kırk bedet onun kim var üçüncüsü cevap yek adliyette kuva diydi şarikatımızda dördüncüsü sol cana mahar dedi o silik. O zaman bizim yani asıl dönemimiz normalarında şarikat normalarda ol bekitilgen bizim Kazakistan Müslüman Devlet Karmasında 10 dirhem diydi 10 dirhemimiz bulatınız kaz şarikatımız boyunca bizim kazı tengenin kursu mu bulatınız 75 bin tengeden kim bama gurur değil mi? Yen tümengi bagası olsun bu gurur. Yine ol altın Sarga bola mı, altın sahine bola mı? Kızınız razı olan sen. Yeah. Olsun her şeyden kim bulma gerek şarikat bozu. 75 bin tengeden kazırgı kurs kim bulma gerek. Kim bulma gerek. Arık odan ağır en asabir etmen bozsa meyeli 100 bin bozsun, 200 bin bozsun, 500 bin bozsun, milyon bozsun degen siyahtı çalıp olunca bol kalınlıktan özünün sıraytın bir haksı. Bu işkanda can kalınma, oğan katış yok. Oğan katış yok koy oğan. Katış yok. Tekan eğer sebebi kız bala özünün ot basın, can yuasını tastap, Baska canıya kep oturdu, baska ot basa kep oturdu. Sol, sol gözdegi er azamattın sol jardın beretin silığı jalıptı. Sol sebep şarikatımızda osıqan elbette asamdan bergen. Mahir el şarikatımızda bu Allah'ta Kur'an kerimde negizde eskertken bir ayat jağı, amaldarın biri. Parız şarikatımızda da negizde mahirin beri görüp mündet türde. Yen janaday ülken, avtokölük, üy sorap jatkan endi bul. Onu abirmese Ренжит, ренжиттен жанагыдай түсүнбөшүлүк жагдай туундау мүмкүн. Бул да бир міндетті менің ішіне кіріп кетеді ғой. Енді шариғат бойынша енді ер әйел кісі енді өзі мысалы мен өзім Саудар қажылықта осы 2015 жыл болған кезімде жаңағы бір гостиницада тұрақтадық. Сол кезде бір араб жігітпен сөйлесіп қалдым. Жаңа арабпен араб тілінде сөйлесіп қалдым өзім. Шамалы араб тілін білгеннен кейін үйлендің бе десем әлгі азамат айтады, "Жоқ, мен үйленген жоқпын" дейді. Не десем, Сауд Арабияда дейді, махр өте қымбат дейді. Махр дейді де жалпы. Қанша десем, 50 dolar deydi, 50 000 dolar sıraydı ikinde Arap'tan kızları. Mesela. Sonra tabu için yer azamat nesi görüyor? Enbeket ettin, enbeket etip, yani mahrem beri için sonuçta enbeket sıraydı ikinde jalpı. Sosyal dalbette o şarikatımızda indi Peygamberimiz hadisleri var jalpı. Eyillerin dedi de, bolaşak jarlar, yani bolaşak jarından barınca mahrede az turağında dediğinde Peygamberimizin bir sünçlüğün hadisleri vardı indi. Onu attın, yani nesi sıra ötkende, hafta ne de tarafı jatı o jalpı. Meşitke varın gezde, yani Үлкен қымбат автокөлік сұрап, ер азамат жаңа сабырсыздықпен жаңа сен әлі мала тұрмысқа шығып бара жатып, сен үлкен нәрсе талап еттің жаңа шығып, ашумен шығып кеткенде қарасаң әлеуметтік желіде тарап кетті ғой. Әлбетте бұның бәрі енді сәл сабырсыздықтан болып жатқан нәрсе. Және ер жаңа кейбір қалдықтарымызда, қыздарымызда сол нәрсенің кішкене түсінбеушіліктен болып жатады да қарасаң, бір-бірін түсіністікпен қарап, сол жағдайына қарап, егер сұрайтын болса жақсы иншалла шариғат бойынша. Ол енді бар дініміздегі нәрсе, шариғаттағы некенің шарттарына кіретін нәрсе де ол негізі. Мүмкіндігінше, әлеуметтік тұрмыс жағдайына байланысты сұраса абзалырақ. Енді менде бір сауал туындап отыр. Мәселен, жаңағыдай махр бермей дүниеден озып кетсе ер азамат, жаңағыдай мойында ол жүк болып сақталына ма, ол қалай болады? Әлбетте, егер де ол бермей өтіп кеткен болса, жүк болып саналады. Себебі ертең қиямет күні, мысалы, ер азаматтың ол әлбетте міндеттер бір болу енді сол тіршілігінде ол әлбетте беру керек әйел кісіге де ол себебі міндет болып есептеді шариғатымызда. Оны шариғатымызда өзі сол неке уақытында беретін нәрсе бар, және белгілі бір мерзімді біз айтамыз имамдар, қанша уақыт алып бересің деп шарт қоямыз негізі. Үйленіп жатқан кезде де мысалы бір айдың ішінде болмаса біреуі алты айдың ішінде алып бере алмаған дейді да жаңағы айтқан нәрселерін. Сол шарттарымызды түсіндіруіміз керек, себебі ол не ол міндет негізі алып беру керек та негізі. Алып бермесе оның мойнында қарыз болып қалады. Түсінікті. Жақсы аға, мына өзіңіз үлкен алғыс білдіргіміз келіп отыр. Бізге арнайы таңғы уақытты уақыт бөліп келіп, біздің сауалдарымызға жауап беріп, көрерменге әдемі жақсы сауапты ой тастағаныңыз үлкен алғысымызды білдіреміз. Дүйтір аға, мен өзіңіз білесіз, сұхбат соңында енді бізді тамашалаған барлық телекөрермендерімізге таңғы тілек болсын, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ. Шариғат ием барша қазақ еліне Алла тағала ауыз бірлігін ынтымақ, әрбір отбасыға ынтымақ бірлік берсін, міне еліміз көркейсін. Әлбетте міне отан отбасынан басталады дейді ғой, сол жауапкершілікпен қарасақ жастарымызда болашақ жастарымыз, қыз келіншектеріміз, жалпы қарындастарымыз ерінің алдында міндеттерін білсе, ер азамат әйелінің алдында міндеттерін білетін болса, әлбетте біздің қоғамымыз салиқалы ұрпақ тәрбиелесек, міне үлкен жаңағы сол мемлекетіміздің өркендеуіне үлкен үлес қосқан болып есептелеміз. Алла жаратқан ием қазақ еліне жар болсын, әрбір отбасында отбасы шайқалмасын, отбасында ауыз бірлігін ынтымақ бірлік болсын иншалла. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Құрметті телекөрермен, әрбір шаңырақта біздің арнаға қосылу болсын, бізбен бірге болыңыздар.